Қадірлі көрермендер, біз қазір Батыс Қазақстан облысы Сырым аудандық мәслихатының депутаты, осы облыстағы тәуелсіз жария және абырой деп аталатын тәуелсіз бақылаушылар ұйымының мүшесі Серік Зиятовпен сұхбаттасқалы отырмыз. Мына Сырым ауданында да су тасқыны қаупі бар, кейбір ауылдарда су жеткен кәдімгідей. Сонымен қатар осы Сырым ауданында Жетікөл деп аталатын ауылда кеше жексенбі күні ауыл әкімін сайлау болған. Біз осы су тасқыны мәселесін және осы сайлаудың қалай өткені жөнінде сұрамақшымыз. Енді Серіктің өзін бұрыннан танимыз. Серік осы облыстағы сайлауларды үнемі бақылап келе жатыр және әділетсіздікке байланысты, жалпы сайлаудың әділ өтуіне байланысты күрескерлігімен танылған жігіт. Серік, онда сұхбатымызды бірден бастайық. Жалпы қазір өзің тұратын Сырым ауданында су тасқыны қалай болып жатыр? Қауіп сейілді ма, жоқ па? Қауіп сейілгеннен негізі біраз күндер болды. Қауіптің сейілгеніне біздің ауданымызда бір екі өзен тасыған. Бұлдырты өзені, сосын Өлент өзені. Өлент өзені ауданның дәл іргесінде. Сол Өлент өзені былтырда бір таси түсіп, бірақ дәл биылғыдай аса үлкен қауіп төндірмеген еді. Былтыр енді қауіптің бетін қайтарды, бірақ биылғы тасқынның қарқыны өте жойқын болды. Сол мына қазір арнайы комиссия құрылған. Мына Өлент ауылы деген бар, сол Өлент өзенінің жағасында аудан мен іргелес. Сосын Бұлдырты деген ауыл бар, сол Бұлдырты ауылының жанынан да Бұлдырты деген өзен ағып өтеді. Сол қазіргі күні аудан бойынша 82 үй тұруға жарамсыз деген сондай комиссия қорытынды шығарған. 82 үй. Енді бұл оның сыртында әлі қаншама үйлердің зақымданғаны бар. Енді комиссияның құрамында мен болған жоқпын, бірақ дегенмен де мен өзім әлеуметтік желіде жаздым. Мына өзім тәжірибеден де білем, мына іргетасынан бір 10 сантиметр болсын су көтерілген саман үйлер, енді саман үйлер ғой. Саман үйлер қайтадан адам тұруға жарамайды. Сиырс дейміз, дымданып солай ылғалданып кетеді де. Сол сиырс өмір бойы кеппейді, сол ішінде адам тұруға қолайсыздық келтіреді. Жалпы қауіптің беті сейілді деп айтып отырсың ғой, ал осы кездегі әкімдіктің, жалпы жергілікті биліктің әрекеті қандай болды? Халықтың көңілінен шықты ма, жоқ па? Енді халықтың көңілінен, біреулердің көңілінен шығып жатыр, біреулердің көңілінен шықпай жатыр. Енді су тасқынына дайынбыз деп айтты. Су тасқынына дайындық мәселесі мәслихатта да көтерілді, талқыланды. Бұл кезде айтты, мотопомпаларымыз бар, техникаларымыз бар, қапшықтарымыз бар, әкеліп қойған құмдарымыз бар. Енді су келе қалған жағдайда халықты ұйымдастырамыз, енді барынша дайынбыз деп айтты. Бірақ енді менің ойымша су тасқынына дайындық деген бұл енді құм жинаудан, құмды әкеліп қойған дұрыс, енді сақтық жасап, қапшықтарды дайындаудан, мотопомпа мен бір шағын техникалардан тұрмайды ғой. Бұл үлкен жүйелі кешенді шаруа. Сондай бағытта кешенді шаруа жалпы елімізде, облысымызда, енді сол облысымыздың бір бөлігі біздің ауданда да оны кешенді түрде атқарылды деп мен айта алмаймын. Енді мұзды жарды жару, мұзды жарды соның алдында. Бірақ жарылған мұздардың өзі, мұз жарылды, мұз жарылғаннан кейін ауа райы кейін суытып кетті, бір жылынып бір суытып кептетіліп қалды мекен алдыңғы жағы Өленті өзенінің. Қайткен күнде де әйтеуір мұның салдары оңай болмағандығы анық. Жақсы, ең бастысы адам аман ғой. Иә, адам шығыны жоқ ең бастысы, иә. Енді кеше өзің әлеуметтік желіге жаздың ғой, осы Жетікөл ауылында әкім сайлауы өтті деп жаздың. Енді былай қараған кезде, сырттан қараған кезде, мына топан су алып жатқан кезде қайдағы әкім сайлау деп басқа адамдар сұрауы мүмкін. Енді өмір жалғасады ғой бәрібір қалай болғанда. Ол ауылды бәрібір су алған жоқ, құтқарып қалды деп отырсың өзің. Осы әкім сайлау жөніндегі жазған пікірің бізді кішкене таң қалдырды. Өзің жаңылмасам сол Сырым аудандық мәслихаттың депутатысың. Ал сайлауға кәдімгі тәуелсіз бақылаушы ретінде қатысып отырсың. Бұны қалай түсінуге болады? Жалпы аудандық мәслихаттың депутатының бақылаушы болатын кезі өте сирек. Біздің негізі Қазақстанда мына аудандық мәслихаттың депутаты бола тұра сайлауда бақылаушы болған мен бір-екі әріптесім барау деп ойлаймын. Бұлар Шығыс Қазақстан облысында Сұңғат Демесінов деген бір ағамыз бар.
бірақ бұл жерде мынаны айтып өту керек та, мен болсын, Сұңғат ағай болсын, бұлар қандай да бір партияның атынан сайланбаған, өзін өзін ұсыну жолымен халықтың сеніміне ие болып сайланған депутаттар ғой. Ешкімге тәуелсізбіз. Бұған дейін де депутат болмай тұрып та халықтың сөзін сөйлеп сол тәуелсіз бақылаушы болып жүрдік қой. Енді депутат болғаннан кейін де сол қызметті жалғастыра береміз ғой. Себебі біз билікке тәуелді депутаттар емеспіз, халық сайлаған, өзімізді өзіміз ұсынған депутаттармыз. Сондықтан жұмыс жалғаса береді. Бұған енді ешқандай да таң қалуға болмайды деп ойлаймын. Ауыл әкімінің сайлауы қалай өтті? Әділ өтті ма, жоқ әділетті емес пе? Енді халықтың неде болса, халықтың даусы бұрмаланған жоқ. Бұрмаланған жоқ. Бұрмалатпаған біздер, сол жаңағы жария тәуелсіз бақылаушылар қозғалысымен абырой ұйымның атынан барған азаматтар, сосын сол жерден бір жергілікті белсенді азамат қосылды. Екі учаске болды, 301-ші және 288-ші деген. Сол екі участокте екі-екі кісіден бақылаушы болдық. Сол 13 сағат бойы қас қақпастан бақыладық. Содан кейін енді қанша дауыс саналды. Қанша кандидат ұсынылды? Үш кандидат ұсынылды, иә. Міне қызығы сол жерде болып тұр. Үш кандидат ұсынылды. Мен өзім әлеуметтік желідегі парақшамда жаздым ғой. Үш кандидаттың үшеуі де бұл жерде негізі аудан әкімі шығарған адамдар. Үшеуі де. Бірақ соның ішінде аудан әкімі мына отставкадағы полиция қызметкері, қазір аудандық әкімшілікте заңгер болып қызмет істейтін Руслан Хайруллин деген азаматты әкім қылғысы келген сол жерге. Аудан әкімінің таңдауы негізгі кандидат ретінде соған түскен. Ал енді ана екі азамат болса, соны өткізу үшін жай ғана аудан әкімі сол додаға қосқан саяси науқанға, енді сайлауға араластырған альтернативтер ғой. Сосын халықтың алдында бұл таңдаусыз сайлау болды. Енді сол Жетігөл ауылының тұрғындары өздерінің ауылынан азаматтарды сайлауға ұсынбады ма деген бір сұрақ туады ғой. Солай сұрап жатқандар да бар. Негізі бір үш азамат сол ауылдан шыққан құжаттарын тапсырған. Бірақ енді сол ауыл әкіміне кандидаттарға қойылатын бір талаптар бар ғой. Соның ішінде ана мемлекеттік қызмет сенізі деген бар. Үш жыл мемлекет сензі. Басқару сол қызметіне талаптан өте алмады. Мемлекеттік қызметте 3 жыл болу керек, немесе мына бюджеттік мекемелерде 5 жылдан кем емес жұмыс жасау керек па? Сондай бір талаптар бар. Мен мысалға мұғалім болып, дәрігер болып, мәдениет қызметкері болып бюджеттік мекемеде 5 жыл деген сияқты сондай талаптар болу керек. Сол талаптардан өте алмаған. Серік, сонда мен түсінгенім, демек ауыл әкімдігіне ұсынылған 3 кандидаттың 3-і де сол аудан әкімдігі ыңғай берген кандидаттар болып тұр ғой. Біреуін негізгі кандидат, қалған екеуі жаңағы әйтеуір сандидат, былайша айтқанда, қазір тырнақшаның ішінде айтқанда. Иә, сандидат. Иә. Енді ондай әкімдіктердің тәжірибесінде бар нәрсе ғой, бірақ оны ашық айтпаса керек. Дегенмен сондай бір кандидаттар болып тұр ғой онда. Иә, бұл мәслихат сайлауларында да, парламент сайлауларында да бұрынғы Назарбаевтың кезінен бері келе жатқан бір күлкілі бір сондай бір жиіркенішті әдістің біреуі ғой енді. Сондай кезекші кандидаттар болады, сандидаттар өздері қай бар десе барады, түс десе түседі, тоқта десе тоқтайды, екі күн қалғанда өзінің кандидатурасын алып тастайды. Өзі алып тастамайды енді, сол сайлауға араластырған әкімдік қосты, әкімдіктің өзінің жоспары болады. Иә, сол жоспарға сай әрекет етті де кейбіреулерін алып та тастап жатады. Міне сондай ғой. Сол үш кандидаттың ішінен сосын ауыл халқы ойлана келіп, мұның ішінде бір Тұрарбек Нұрғалиев деген аудандық коммуналдық шаруашылық мекемесінің директоры, жас жігіт, енді өзінің еңбегімен, өзінің білімімен қызметте көтеріліп келе жатқан. Сол жігітке тоқтаған ғой енді мына үшеудің ішінен соны таңдай. Қайткен күнде де аудан әкімі белгілеген негізгі кандидат отставкадағы полицияны әкім қылмайық деген ниетпен. Бірақ соны естіп қойған аудан әкімдігі, аудан басшылары енді Тұрарбекті алып тастады. Тұрарбекті кандидатурасын алып тастайды. Сосын не істейміз деп ауыл халқы ойланып, жоқ, енді біз бүйтейік, әйтеуір қайткен күнде де әкімнің белгілеп тұрған фаворитін өткізбейік, екінші кандидатқа дауыс берейік деп солай шұғыл шешім қабылдаған. Иә, сөйтіп бәрібір де бұл сол халықтың тарапынан аудан әкіміне берілген соққы болды деп өзім есептеймін. Бәрібір бұл соққы. Сонда негізгі кандидат өтпей қалды да қасында қосымша кандидат өтіп кетіп тұр ма? Өтіп кетті, сол өтіп кетті. Иә, ойламаған жерден, өзі енді әкім боламын деген жоқ, жай альтернативпін деп жүрген адам ғой енді, сол әкім болып өтіп кетті.
енді халық Оның солай шешті. өткен айда, наурыз айында Ресейде президент сайлауы болды ғой. Сонда Ресейдің оппозициясы мына биліктің өздері ұсынған жаңағыдай сәндидаттардың ішінен біреуін таңдап соларға дауыс береді деп үндеу тастады ғой. Менің байқауымша сіздің ауылда да осындай бір технология қолданылған сияқты. Жаңа біздің ауданда, ауданның, Жетікөл ауылдық округінде сондай технология қолданылды. Енді бұны үлкен ауқымда да жүзеге асыруға болады, бірақ халықтың белсенділігіне байланысты. Ресей енді үлкен ел ғой, мысалға үлкен елде. Мұнда бір ауылдық округтің мысалы ғой. Бірақ бір жерде бір шағын болсын, бұл үлкен болсын, енді үлкен ауқымда бұны жүзеге асыру қиынырақ, бірақ бұл да бір тактика, саяси бір әдістің біреуі. Соны ауыл халқы жүзеге асырды. Соны жүзеге асырды. Ал енді ауыл халқының көңіл күйі қандай содан сайлаудан кейінгі? Одан кейінгі көңіл күйі керемет. Содан кейінгі көңіл күйі керемет. Әдетте осы сайлау комиссиясы жергілікті биліктің айтқанын істеуге барынша тырысатыны белгілі ғой. Өзің де тәжірибеңнен көріп жүрсің. Бұл жолын қалай биліктің кандидатын өткізуге тырыспады? Жоқ, тырысады ғой, бірақ тырысқанмен де былай ғой. Енді мына жерде бізде мына жария тәуелсіз бақылаушылар ұйымы тіркелмей тұрып та әрекет еттік. Тіркелгеннен кейін облыс көлеміндегі біздер көптеген сайлауларға түгелге жуық деп айтуға болады енді. Қай жерде сайлау болса, соның көбіне барынша қатысып келе жатырық. Барынша қатысып келе жатырық. Сол қатысқан сайын заң бұзушылықтар болса, соларды әшкерелеп сот тасып та тіпті бір рет мына облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасымен бір дөңгелек үстел өткізейік деп бір сөйтіп рұқсатын сұрадық. Соған сіздер мүдделісіздер ма деп. Сосын бұлар мүдделіміз деген былтыр ғой бір. Мүдделіміз дегенде мен ойлап едім, негізі келіспейді ау деп. Келісті. Бірақ келіскенде өздерінің сценарийімен жүргізгісі келді. Өздерінің біз сайлауды әділ өткізіп жатырық, бүйтіп жатырық, сөйтіп жатырық. Әрине біздің облыста 500-дің үстінде учаскелік сайлау комиссиясы бар, мұның құрамында мынадай адамдар бар, барлығының бірдей сапалық құрамы, білім деңгейі, сайлау заңнамасын білуі деген сияқты жақсы емес, кемшіліктер кездеседі, бірақ бұл сондай адами фактор тағы басқа. Бірақ сол жерде мен сөйлеткен жоқпын, көптеген нелерді, аргументтерді алға тартып. Сол дөңгелек үстелде біраз нәрселерді біз айттық. Содан кейін сот тасып та жүрік, әлеуметтік желіде де жазып жатамыз. Сосын енді біздер кейінгі кезде былай да жасайтын болдық. Мысалға ауыл әкімдерінің сайлауы өтіп жатса, бір адам бармаймыз, екі адам барамыз. Екі адам деген үлкен күш. Біреуі мысалға бір адам баласы 13 сағат бойы отырған кезде кейде сыртқа шығуға тура келеді. Сондай жағдайда бірінің орнына бірі қалады. Дауыс санап атқан кезде де біреуі түсіріп тұрады деген сияқты. Былай айтқанда іс жүзінде бұрмалауға ешқандай да мүмкіншілік болмайды ғой. Сосын әйтеуір қалай болғанда да былай барынша енді тырысып көреді. Бірақ не істей алады ана жерде? Қарап отырмыз. Енді бұрынғыдай емес, біраз жөнге салып алдық, соттасып жатырық. Кейбіреулерге кейбір бір болды мысалдар. Мысалы Ақжайық ауданында бір учаскелік сайлау комиссиясының төрағасына айыппұл салынды. Соларды да еститін шығар. Енді қазір бұларға жоғарыда мынадай не беріп қойған сияқты бір нұсқау. Енді жарияның, абыройдың бақылаушылары болған жерде сіздер шама келсе заң бұзушылыққа бармаңыздар. Себебі кез келген бір құрттай заң бұзушылық болса, соның барлығын фиксация жасап алады, акт жасайды, сотқа береді. Сіздер енді басқалай бір амалын табуға тырысыңыздар. Не болғанда да әкімшілік ресурсты пайдаланып көзге көрінбейтін жолдармен деген сияқты. Мысалы кешегі сайлауда сол кішкене байқалды. Қалай дейсіз ғой? Мысалға кешкі сағат 5 болғаннан кейін бәрі белгілі бола бастайды. 4-тен кейін сайлаушылардың қатары, келушілердің сирейді. Сол кезде анау сайлау комиссиясының мүшелері алдарындағы тізімдерді алады да кім келді, кім келмеді. Солардың ішінен ыңғайға келетіндерін қарайды. Мысалға сөзіміз өтеді ау деген, мысалы бір құрдасы болуы мүмкін комиссияның төрағасының. Айтады, ана сіздің үйдегі үлкен кісі келмей жатыр, бірдеме қылып айтшы, келсін, өтініш саған енді. Бір жолдастық өтінішім дей ма, енді білмеймін. Немесе бір бюджеттік мекемелерде жұмыс жасайтын адамдар болса, солардың бастықтарына шығады. Бастықтарына шығады. Келіп дауыс берсін шешті деп. Бірақ халықта кішкене бұрынғыдай емес, әлгі айтқанға жүріп айдағанға көңіл кішкене азайып келе жатқан сияқты. Бір ондай жолдармен бұлар қатысымды 1-2% ғана көтере алуы мүмкін. Себебі Түсіндім. сондай Серік, қанша пайызы қатысты дауыс беруге, дауыс берушілердің? Жалпы дауыс беретін адамның саны қанша ол жерде?
иә, дауыс берушілердің саны дегенде бұл екі учаске ғой, екі учаске, иә 301-ші және 288-ші деген. Соны мына жалпы екі учаскені қосқанда 574. Мен болған учаскеде бұл 481, сосын открепительный мен 486 болды. Енді 1% солай беріледі. Ана келесі учаске, шағын учаске, бұнда қанша? 93 болды, 93. Енді 51% болды. Жалпы қатысым 51%. Негізі жаңағыдай бір кішкене байқақ қалдық, бірақ енді барып біздер бұлардың қолдарындағы телефонға жабыспаймыз ғой. Былай сөзбен қағытып қойдым мен. Сөзбен қағытып айтып. Жақсы, түсіндім. Бірақ енді өзің пікіріңді кеше әлеуметтік желіге де жаздың, бірақ өз аузыңнан естігім келіп отыр. Сайлау әділ өтті дедің ғой. Әділ өтті дегенде былай ғой, бұл енді әділ өтті дегенде бұл мына жағынан, мына мағынада қарастыру керек. Халықтың дауысы бұрмаланған жоқ. Yeah. Халық былай болғанда да бұл халық үшін негізі таңдаусыз сайлау бол. Таңдаусыз сайлау. Таңдаусыз сайлауда халық енді бір әйтеуір ана полицияның доғарыстағы офицерін, әлгі зейнеткер полицейді аудан әкімі жібергелі тұрған аудан әкімінің әлгі фаворитін сайлатпаймыз деп екінші кандидатты таңдап кетті. Түсіндім, аудан әкімінің түсіндім. жоспарын. Серік, ана осыған дейін әлеуметтік желіде байқап келе жатырмын, көп жылдан бері бақылаушы болып келе жатырсың ғой өзің, бір 10 жылдан асып кеткен шығар сірә. Осы уақыттың ішінде осындай бір сайлау дұрыс өтті деген деп жазғанды сирек көрем, мынау соның бірі болған сияқты. Сосын енді маған мынандай мәселе қызық болып отыр. Өзің Сырым аудандық мәслихаттың депутатысың, яғни биліктің бір тармағында депутатсың. Ал аудан әкімімен, жалпы жергілікті билікпен ара қатынасың қандай сонда? Мысалға ол жерде қанша деген аманат партиясы бар, кәдімгі билік бар аудан әкімдігі. Мәслихаттың депутаты тәуелсіз болып жүруі қалай болады екен ол? Жоқ, бұл мәслихаттың депутаты тәуелсіз болу жүру дегенде манада айтып кеттім ғой жоғарыда. Мен өзі әуелден тәуелсіз азаматпын ғой. Мына соңғы кездері заңнама өзгерді. Енді мәслихат депутаттығына бұрынғыдай партияны міндетті түрде партияның атынан бару шарт емес. Өзін өзі ұсыну жолымен де азаматтар бара алатын болды. Ауыл әкімдігіне де солай бір 3 жылдай болды ғой, 3 жыл болады жазда соның тәжірибеге енгеніне. Бұл бірақ мұның өзі деген бірден болған жоқ, сол біз сияқты жалпы азаматтық қоғамның талап етуімен сондайға жайлап келдік қой. Енді мен мысалға ешкімге тәуелді емеспін. Мен тіпті аудан әкімі тұрмақ облыс әкімі Нариман Төреғалиевке де айтқанмын. Сол Төреғалиев аудан әкімін алып келіп тұрған кезде сол мысалға аманаттың депутаты бар, бір ауыл партиясының депутаты бар, барлығы жаппай қолдаған кезде біз 3 депутат соған қолдамай, иә, мына әкелген адамыңызды біз танымаймыз, білмейміз деп сол кезде қарсы дауыс бергенбіз мысалы. Ал енді Серік, айтшы, осы Сырым аудандық мәслихаттың депутатының қаншасы тәуелсіз? Үшеуі ма өзің айтқандай? Иә, 3 үшеуі ғой, енді 3 үшеуі тәуелсіз. Енді осы 3 депутат басқа депутаттардың шешіміне қарсы шыға ала ма? Ол қаншалықты әсер ете алады? Шыққанда қарсы шыға алады, шығып та жүріп қой. Бірақ енді мынаны айту керек та, барлық нәрсеге біз қарсы шыға бермейміз. Барлық yeah. нәрсе дегенде, егер мәслихатта кәдімгі халық үшін жақсы оңтайлы шешімдер қабылданып жатса, yeah. біз тәуелсіз депутат екенбіз деп енді қарсы шыға бермейміз ғой. Халық үшін бұл жерде халықтың игілігі үшін жасалып жатқан шешімдер болатын болса, бұны қолдаймыз. Енді принципті мәселелер болады, принципті мәселелер, қасқайып қарсы тұратын халықтың мүддесі ана жерде бір келмейтін бір сондай кездерде біз қарсы тұрамыз үшеумізде, бірақ енді шешім көпшіліктің шешімімен қабылданатындықтан бұндай кезде біз қарсы тұрамыз, өзіміздің азаматтық саяси ұстанымымызды білдіреміз, дегенмен көпшілік жеңіп кетеді. Мысалы сайлау комиссиясының жаңа құрамын қалыптастырған кезде солай болды. Ал енді жалпы әкімдіктен, басқа жоғары биліктен былай өзіңе келіп, енді сен де депутатсың ғой, біздің сөзімізді сөйлей сал деген сияқты ұсыныстар болмай ма? Жоқ, өмірі болып көрген емес. Мен депутат болмай тұрғанда да болған жоқ. Өздеріне қарай тартып сөйлесекші дейтін нәрселер болмай ма? Жоқ, болмайды. Бұл бір білетін болу керек, шамасы қайтпайтынымды ештеңеден. Мені мысалы лауазым қызықтырмайды ешқандай лауазым. Әйтпесе былай лауазымға мені тартқысы келген кездері болды енді былай кезінде. Мектеп директоры болсам, басқа болсам деген. Бірақ бұл кезде мен мектеп директоры болсам деген ұсыныстар айтылған кезде дәл қазіргідей ауқымдағы былай қызмет билікпен билікті сынап дәл қазіргі ауқымда болған жоқ. Жалпы аудан ауқымындағы мәселелерді дұрыстықты айтып жүретін бір нелер болады ғой азаматтар айтып, сондайлардың қатарында болдым. Сол кездерде болды маған
бірақ мен өзім бір ешқандай да лауазымға басқаға қызыққан кезім Ал болған емес. осы тәуелсіз депутаттығың және бақылаушы жұмысың сенің мектептегі жұмысыңа, негізгі қызметіңе әсер ете ме, жоқ па? Кедергісін келтіре ме? Мына депутаттық жұмысымда Қысым, саған қысым жасала ма жұмысыңа дегенім ғой. жоқ, жасалмайды ешқандай да қысым. Қысым жасалмайды мектептегі жұмысыма. Мектеп деген өзімнің ауылымдағы мектеп, өзім оқыған ешқандай да өмір мектептен маған қысым болып көрген емес. Қайта мектептегі мұғалімдер айтып жатады: Серік, сенің айтып жүрген әңгіменің бәрі дұрыс, сен ылғи дұрыстықты айтып келе жатырсың, ешқандай да қысым болып көрген емес. Жалпы осы мүмкіндікті пайдаланамын дейтін адамдарға үлкен жақсы бір тәжірибе екен бұл да. Серік, бізге уақыт бөліп сұхбат бергеніңе көп рахмет. Ісің ілгері болсын. Қадірлі көрермен, біз қазір Батыс Қазақстан облысы Сырым аудандық мәслихатының тәуелсіз депутаты және сол ауылдың мектептің мұғалімі және сол облыстағы жария және абырой деп аталатын тәуелсіз бақылаушы ұйымның мүшесі, жақында ғана Жетікөл ауылында өткен сайлаудың қалай өткенін өз көзімен көрген және әділ өтуін бақылаған депутат Серік Зиятовпен сұхбаттастық. Сау болыңыздар.